6500 шақырым километрді батыс, солтүстік, шығыс Қазақстанды аралап келген батырларымызға, өзіміз космонавт ретінде қарсы алып атқан бауырларымызға, бүкіл Қазақстаннан жиналған үздік блогерлер, журналистер, этнографтарға тағы да бір шапалақтап қояйын. Мы обещаем, что в Алматинской области мы максимально, с максимальным усилием поработаем и сделаем отличное видео, отличные фотографии, донесем всю вашу красоту, все ваше гостеприимство донесем до всей казахстанской молодежи. Сейчас мы находимся на выезде из города Талдыкурган. Самые лучшие впечатления об этом городе – это красивый, гостеприимный, теплый город. И у меня появилось желание вернуться сюда еще не один раз. Участники экспедиции приехали на смотровую площадку в Коктубе. Отсюда открывается прекрасный вид на город. Дальше будем еще подниматься. Очень невероятное впечатление. Казахстанцы, приезжайте сюда. Привет, Мироша передает привет представителям Ангелик Ель. Молодцы, объединились с такой целью показать всем Казахстан, показать, что мы на самом деле единая нация, многонациональная. Рады приветствовать вас в Алматы, на Коктубе. Передавайте привет всем, где будете, всему Казахстану. От Мирона, от Тани и от Антона. I'm Alicia, and I just recently moved here 2 months ago from the United States, from Texas, and before that, California. And I love Kazakhstan. It's very beautiful here. I've gotten a chance to go up into the mountains a few times, and the longer I'm here, the more I like it. So thank you for giving me a chance to share. Аталған экспедицияның маңызы өте зор. Бір айдың ішінде оннан астам қалаларда болып көрді. Ол біз үшін үлкен мүмкіндік. Қалалардың тарихын, мәдениетін, археология ескерткіштің, және де қала тұрғындарын білу. Және де осы мүмкіндікті пайдалана отырып, мен бүкіл Қазақстанның жастарына Алматыдан сәлем. Сіздер атақты Алматының үлкен Ақмаржаны медеудің басына келіп отыр. Тамашалаңыздар. Бізде
здесь очень здорово, погода просто супер. Вот мы с Айдаром встали, можно сказать, первый раз в жизни на коньки и пытаемся что-то продемонстрировать. Сейчас, короче, увидите. Автоэкспедиция Алматы облысында. Дәл қазір біз Қарасай ауданына қарасты Үшқоңыр ауылында тұрмыз. Бұл Үшқоңыр ауылының аталуының себебі мына Алатауға жалғасып жатқан Үшқоңыр тауымен байланысты. Осы ауылда елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың кіндік қаны тамған туған жері. Біз қазір ауыл тарихымен таныса отырып, өзі оқыған Қарасай атындағы мектепке, Абай атындағы мектепке барамыз. В Алмате есть 7 станций, открылись в 2011 году. Все станции оформлены все в разных стилях. Каждая станция имеет свою особенность.